ақырғы он күн ағайындар бұл жайында айша разиаллаху анхадан риуаят қылған хадис бұл ақырғы он күн иншалла міне басталады бүгін айша разиаллаху анха айтады пайғамбарымыз мұхаммад саллаллаху алейхи уасалам қашан ақырғы күн кіретін болса белін өте қатты байлап түнді тірілтіретін еді және әйел бала шағаларыны оятатын еді дейді қараңыз енді бұның шарқында пайғамбар саллаллаху алейхи лм рамазанның ақыр он кешесінде беліні қатты байлап түнді ұйықтамастан өткізетін еді әйел бала шағаларын да тұрғызып дұға қылдыруға үйрететін еді міні қараңыз дұға қылдыратын еді әйел бала шағаларын да тұрғызып және айша анамыздан риуаят қылынған хадис كان النبي صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان رواه الشيخان والترمذي فيغنبر صلى الله عليه وسلم جنوة عيشانة مصر رواية خلالها رمضان إن آخر غم كن دي اتكاف قوة تلات نت بار этика бұл мешіттерде отырады бір мештен бір адам отырса қағанына сақыт болады егер отырмаса бәрі күнәкер болады Этикап деген нәрсе бұл бүтін байланыстан үзілет. бала мене, Әйелден менен, тоқтатады оң күн жалғыз құран оқиды жалғызды дұға оқиды ешкіммен сөйлеспейді ешкіммен сөйлеспен жалғыз енді қажетті жүда бір қажетті нәрселер болмаса ешкіммен байланыста болмастан алламен ғана байланып отыратын түн болады Осыны ақырғы он күн күні өте қатты отыратын еді және де қадір кешесі бар бұл рамазан айында қадір кешесі бар бұны рамазанның ақырғы он күндігінен іздеңдер деген пайғамбар салху рамазан айындағы дұғалар басқа айдағы дұғаларға ұқсамайды да рамазан айындағы намаздар басқа айдағы намаздарға ұқсамайды да рамазан айындағы жақсы амалдар басқа айдағы жақсы амалдарға ұқсамайды да себебі бұл айдағы жақсылықтар намаздар дұғалар бүтін амалдардың барлығы бүтін амалдардың барлығы қайтарылмайтын амалдар да бұның есесін алла береді басқа айлардағы қылған біздің амалдарымызды періштелер жазалады оннан жүзге шейін жүзден жеті жүзге шейін бірақ рамазан айындағы амалдарымызды бірде бір періште жаза алмайды бірде бұны жазатын жалғыз алла ғана есебін беремін дейді иншалла ағайындар сол күндерге алла бізге нәсіп етіп тұр көптен көп дұға қылып қалайық және де ибн ома разиалау ну хадисте келтіреді пайғамбар саллаллаху алейхи ассалам қадір кешесінің ақырғы жеті кешесінде екенін көрсетті дейді яғни пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сахабаларының кейбіреулерін түстерінде қадір кешесінің ақырғы жеті кешесінде екендігіне көрді дейді сонда пайғамбар саллаллаху алейхи сіздердің түсіңіз ақырғы жеті кешеге сәйкес келгенін көрудемін кім сол кешені іздейтін болса ақырғы жеті кешеден іздесін деген яғни жеті деген бұл тақ күндерін іздесін деген тақ ақ күндерінде қадыр кешесін іздесін деген иншалла Алла субханалла тағала осы рамазан айындағы барша құлшылықтарымызды қабыл қылсын және де осы ақырғы он күндігімізді да аман есен өткізіп алуымызды нәсіп етсін енді Алла субханала тағала бұл қадыр кешесін айттық қой қадір кешесінде алла субханалла тағала құрани кәримде мәрхамет қылып айтады бұл сүре меккеде түсірілген болып бес аяттан тұрады онда сөз адамзаттың тарихында мысалы көрілмеген бір кеше жайында адамдарға бұл өмірдің дүниеден шын адамдық өмірдің кешіп өтілуіні аллах субхана тағала сұрап қалуды сұрайды бұл түннің сонда бір маңызды екендігі жайында хабарын береді және де былай дейді әлбетте біз құранды қадыр кешесінде түсірдік дейді. мұхаммад аейисалям кешесі не екендігін сіз қай жерденде білетін едіңіз дейдібұл қадір кешесі мың айдан жақсырақ мың айдан жақсырақ абзалырақ демек ол кешеде қылынған да мың айлық ғибадаттан жақсырақ болады да біз бұл кешенің берекеті жайында духа сүресінің екінші бесінші аяттарында кеңірек айтып өткен едік көпшілік ғұламалардың айтуынша қадір кешесі рамазан айының 27 жетінші кешесінде деп те келеді бұл енді кеше мың айдан жақсы болған кеше қандай кеше екен ол кешеде періштелер және рух яғни жабрайил алейхисалям аллах субханала тағаланың рұқсатыменен барлық жұмыстарменен түседі жыл дауамында осы бір жыл бойынша атқарылатын менен түседі періштелер және жәбрайіл әлейхисалам алланың күлі амыр бүтін тағдырлар шешілетін күн ғой тағдырлар белгіленетін күн ғой міне осы жұмыспенен Ол кеше тіптен таң атқанға шейін тыныштық амандықта болады аллах субханала тағала баршамыздың ақырымызды қайырлы денемізді сау қылып осы күндерімізді осы түндерімізді аман есен құранға пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламның сүннатіне сай өткізіп алуды аллахым насип етсін уаалхамдуилрахмату баракатух ораза қабыл болсын Маруа компаниясы бізбен бірге болыңыздар қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет